Ақтөбе билігі құрамында кадеин бар салфадиин, юниспаз, пенталгин П антиспазм препараттарын құртуға кірісті. Бұл дәрілер сырқаттың ауруын уақытша сап деп, өйткені құрамында есірткіге жақын кадеин қоспасы бар. Бағасы арзан, кез келген дәріханада сатылады, өтімді тауар. Ал кейбір жастар одан крокодил есірткісін жасайтын көрінеді. Уыстап ішіп, жансақтау бөліміне түсіп жатқандар да бар. Сондықтан ақтөбелік ата-аналар бұл препараттарға шек қоюды ұсынған. Енді бұл дәрілер қажет жағдайда ғана арнайы нұсқаумен сатылады. Және қаладағы 250-ден аса дәріхана бақыланатын болады. Талап орындалмаған жағдайда дәріхана қызметкерлері әкімшілік жауапқа тартылады. Кеңес уақытында істеген адамдар Совет үкіметінің кезіндегі олар түсінеді. Мына жас адамдар енді жаңа-жаңа аптека жұмыс кезетіне кіріп жатқан. Бұл әрине ақша бар. Неғұрым көп сатылса дәрі-дәрмек, соның проценті оларға айлық ретінде түседі. Сондықтан олар қарамай сата береді, соның бәрін түсіндіріп айтты. Нақты айтты, осылай болу керек. Ал оған біздің айтқанды көнбесе, онда бөтен шара қолдаймыз.